Ассалаумағалейкум ағайын. Тікелей эфирде сөзіңіз аузыңызда хабары, студияда журналист Ыбырай Райымқұлов. Бүгін қаламыздағы өрлеу біліктілікті арттыру институтының қабырғасында халықаралық конференция басталды. Бұл конференцияның басты тақырыбы педагогикалық қызметті бағалау тақырыбында болған болатын. Осыған орай бүгінгі студиямызға шақырылған қонағымыз осы аталған институттың доценті, педагогика ғылымдарының кандидаты Дүйсенбаев Абай мырза. Енді Абеке, кешірерсіз, жаңағы бүгінгі болған конференция туралы жалпы кімдер қатысып жатыр ол конференцияға, ол конференцияның қаншалықты маңыздылығы бар, сол туралы айтып өтсеңіз. Қайырлы күн, көрермендер. Бүгінгі конференция негізінде педагогикалық қызметті критериалды бағалау, жаңа стратегиялар және мүмкіндіктер деп аталады. Негізінде конференция халықаралық масштабта болғаннан кейін, мұнда қазір Ресей Федерациясының, одан кейін Финляндияның, Қытай Халық Республикасының, Оңтүстік Кореяның ғалымдар мен педагогтар бас қосты. Негізінде конференция аясында негізінде мынау біздің республикамызға қала берді, мынау ТМД көлемінде халықаралық деңгейге қазір проблемалардың қатарына қосылып отыр. Критериалды бағалау жүйесі бойынша проблемалар қозғалды. Жалпы тәжірибеде бар негізінде. Біздің елімізде қазір оның алғашқы деңгейі мынау бастауыш сыныптарда енгізіліп отыр. Әлде үлкен мәселелер талқылануда, әлде педагогтар арасында түсінбеушіліктер бар. Себебі сіздер жақсы білетін шығарсыз, бұрын КСРО жүйесінде бағалау жүйесін 5 балды жүйе деп атайтын еді. Сол әлі қолданыста келе жатыр. Оның ішінде мына орта мектепте біз тек қана қазір 3, 4, 5 деген бағаны қоямыз. Қалған бағалар қойылмайды. Ал енді бұл бағаның өзде әділі қойылып жатыр ма? Ол қаншалықты деңгейде оқушының сапасын, білім сапасын анықтап бере алады? Бұл жағындағы үлкен көкейтесті мәселелер ғалымдар арасында талқыланып, мұғалімдер арасында да бұл мәселе жөнінде біз қазір әртүрлі тәжірибелер, эксперименттер жүргізіп жатыр. Соның нәтижесі негізінде осы конференция өткен болатын. Абай Қалақбайұлына енді сізге қоятын сұрақ. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, 5 балдық жүйеден қалып қойдық, жаңа сол кеңестік кездегі қалған жүйе деп. Енді ал жақсы делік, 10 деген баға болсын. 1-ден 10-ға дейінгі бағалау. Сонда не өзгереді? Ол жалпы айырмашылығы қандай болады 5 балдық бағалау мен 10 балдық бағалаудың арасында? Сіздің өзіңіздің жеке пікіріңізше. Негізінде мынау әлемдік тәжірибеде бар. Негізінде мынау оқушының бағасын, білім деңгейін қаншалықты ол меңгергенін біліп, үйренген деңгейін біз оқушыға жеткізуіміз керек. Бірақ енді әртүрлі мемлекеттерде әртүрлі. Кейбір мысалы Сингапур, сосын Малайзия сияқты, одан кейін кейбір Европаның елдерінде оқушыларға бұл баға қойылмайды біліміне. Ал енді біздің осы Европамен, одан кейін біздің Совет одағы кезінде осы оқушының білім бағалау үшін баға қойған болады 5 балдық жүйе. Бірақ енді кейбір мемлекеттерде ол бағамен бағаланбауы да мүмкін. Мынау рейтинг бойынша пайызбен де қойылатындар бар. Жаңа сіз айтқан мысалы 10 балдық жүйеде бар. Қазір жоғары оқу орнында да кредитті оқыту жүйесі деген бар, сонда ол әріппен қойылады. Мысалы бағаның орнына әріп қолданады. Сондықтан ол таңбаны қаншалықты біз көбейткенмен азайтқанмен де ол жаңағы балалардың білім деңгейінің жаңағы қаншалықты меңгергенін әділ деңгейде қою ол өте қиын болып отыр. Ол өзекті күйінде қала береді де, бола береді алдағы уақытта. Бірақ біз оның білімін шынайы деңгейде меңгергенін білу үшін ол өте қажет. Сондықтан біз қазір білім беру жүйесіне осы критериалды бағалау жүйесін енгізгелі отырмыз. Енді аз кем тоқталып кетейін бұл жөнінде. Бағалау жүйесі былай болады алдағы уақытта. Балалар күнделікті бағалау жүйесі бойынша ол қалыптастырушы бағалау дейді. Мұғалім негізінде күнделікті бағаға негізінде күнделікке қойылмайды. Оқушыға кәдімгі жарайсың, білімің өте жақсы деген күнделікті осындай мақтау, мадақтаумен ғана мұғалім осындай баға қою мүмкін. Ал енді жинақтау бағасы деген бар. Оқушы жаңағы әрбір 90-да, жартыжылдықта ол жаңағы меңгерген білімін мынау олардың пайыз жүйесі бойынша
тест тапсырады немесе эссе жазуы мүмкін. Сол бойынша ол бағасын тапсырып, сол жинақтау бағасы негізінде көрініс табады. Сөйтіп ол жаңа белгілі бір деңгейдегі пайызды алып, сол бойынша ол күнделікті қалыптастыру бағасы мен жинақтау бағасы екеуі шығып қорытынды баға қойылады. Критериалды бағалау жүйе деген осы. Ал енді осы жүйе біздің мектептерімізде қашан енгізілгелі жатыр? Енді бұл қазір бастауыш сыныпта енгізіліп отыр. Алдағы уақытта мынау енді қазір мұғалімдер жаңартылған білім бағдарламасы бойынша қазір дайындықтан өтуде. Алғашқы мынау енді алдағы уақытта мынау қыркүйек айында 5-ші, 7-ші және 2-ші сыныптар осы критериалды бағалау жүйесіне тұтастай енеді. Мұнда өзгерістер болады. Себебі мектептің журналында өзгеру мүмкін. Себебі баяғында күнде баға қойылмайды. Себебі оқушыларды күнделікке тек қана тіркейді, бар жоғы. Содан кейін мектепте оқушының күнделігі де өзгеру мүмкін дейді алдағы уақытта. Содан кейін электронды журнал, электронды күнделік енгізу мүмкін. Міне осындай үлкен жаңалықтар алдағы уақытта мынау білім беру жүйесіне енеді деп отырмыз. Сонда бұл жаңағы балалардың оқу білім деңгейін бағалау қазіргі мына көбіне соңғы кезде пайдаланып келе жатқан тестілеу жүйесіне жақындатылады деген сөз ғой. Жаңағыдай 90 біткен сайын немесе жарты жылдықта жаңағыдай бір ғана жұмысын орындап, бір жаңа тесттен өтіп, содан алған баға оның жылдық бағасы болып есептеледі. Солай ма? Енді бұл жерде тек қана тестпен шектелмеуі мүмкін. Себебі балалар күнделікті сабақта олар бұлай болуы мүмкін. Мынау естіп сабақта баға қоймағандықтан босаңсып кетпей ме дегенім ғой. Жоқ. Керісінше бағаның түр-түрін алуы мүмкін олар. Мысалы, мектепте бастауыш сыныпта қазір әртүрлі смайликті қолдану мүмкін. Кейбір мұғалімдер айтып отыр, шынында мадақтау сөзбен де айтылады. Бұлай өздері әртүрлі өзінің деңгейінде бағалар қояды. Бірақ енді балалар бұл жерде тек қана тестпен шектелмейді. Ол жаңа эсседе жазуы мүмкін, кәдімгі бақылау жұмысында жазуы мүмкін. Бірақ енді көбіне қолдану мүмкін дегенім ғой, жаңа жинақтау бағасында. Бірақ енді мынаны түсінгеніміз дұрыс. Себебі балалар бұрын тек қана жаттанды білім алатын еді. Біздің Совет одағы кезінде, мысалы, сіз тарихтан бүгін мысалы Абылай хан деген тақырыпты өтсеңіз, сол тақырыпты тек қана сіз Абылай ханның өмірі туралы айтып, сол бойынша баға алатын едік. Мысалы, қазақ әдебиетінде сондай бір тақырыптары тапсырма беріледі. Енді ол мүлдем өзгереді. Енді оқу мақсаттары деген қойылады. Алдағы уақытта тек қана білу деңгейінде қалмайды, білем, түсінем, талдайм, жинақтайм және соңында бағалау деңгейі бірнеше деңгейге өзгеруі мүмкін. Қазіргі уақытта оны Блум таксономиясы деп отыр. Алдағы уақытта балдар тақырыпты тек қана оқып қана қоймайды, оны талдайды, оны жинақтайды. Өздері арасында жаңағы кері байланыс деген бар қазіргі уақытта. Бір-бірімен білімді талқылайды. Осындай деңгейге дейін көшеді. Сонда балалар тақырыпты тек қана жалаң күйінде меңгеріп қана қоймайды, оны әрі қарай зерттеуіне, оны әрі қарай өзіндік білім алып, жаңағы жинақтауына мүмкіндіктер бар деп сондай проблема қойылып отыр. Рахмет, Абай Қабақбайұлы. Жақсылықтың қай-қайсысы да жаңалықтың ол бір өзгерістің, бір алға ілгерілеушіліктің алды болып есептеледі деп ойлаймын негізінде. Сондықтан да жұмыстарыңызға жеміс тілеймін. Осы жаңа бағалау жүйесі біздің балаларымыздың білім деңгейін көтеруге өз ықпалын берсе, бар болғаны сол. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі кездескенше сау сәлемет болыңыздар.